Армысыздар! Бүгінгі шығармашылық кеш барлығыңызға құтты болсын. Енді сөзді бірден өлең оқудан бастап кетейін. Жақытпен жуып шаң тозаңдарын сезімнің, түнекке тамшы тамызып барып көз ілдім. Шырқау бір көкке жұлдыз боп шығып алдым да, баяны бақсыз бақас тірліктен безіндім. Жалаулы жырға жасымнан өстім құмар боп, сонда да, шіркін, көңілде күпті күмән көп. Қаламнан үркіп, қағаздан қашам кейде мен, ақындық деген ақырет кешу шығар деп. Аспаннан қиып ақ көйлек кидім бұрала, айтпаймын саған, ақыннан ақыл сұрама. Айбаты барда азанын ешкім естімес, менің өмірім мұңнан тұрғызған мұнара. Торсыққа құйып жанымды жырдың жолында, тартып бір кетсем, бағым ба, әлде сорым ба? Құбыла бермей құбыла тұсқа бұрылам, тағдыр тізгінім құдайдың жалғыз қолында. Келмейді бірақ қапаста менің қамалғым. Айдыным асса, алашқа ол жасалармын. Кірпияз дүние жанарын ашып жұмғанда, кірпігін доның үзілмей қатып қалармын.